Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Мен Жұмахан Арман, 11-ші Б сынып оқушысы. Мен ғылыми жобамның тақырыбы жер серіктері арқылы электр энергиясымен қамтамасыз етілу жүйесін басқару. Жетекшім Мұхаммед Бақытжан. Менің жұмысымның негізгі мақсаты әр үйдегі электр энергиясын жер серіктері көмегімен қашықтықтан басқару арқылы электр энергиясын өндіруші компанияларға қарызын төлемеуші абоненттерді санын азайту және компанияларға көмектесу. Қазіргі кезде электр энергиясын өндіруші компаниялар ақша төлемеу барлық қалаларда бар мәселе. Бұл Ақтау қаласында электр энергиясымен Маек Казатомпром компаниясы қамтамасыз етіледі. Бірақ бүгінгі күнде бұл компания қиын жағдайда қалып отыр. Оның басты себебі компанияға тұрғындар 3 миллиардтан астам теңге қарыз. Сол себептен компания өзінің құрал жабдықтарын жаңарта алмай қиын жағдайда. Өзінің 3 миллиард теңгені қайтарып ала алмау себебі компания әр үйдегі электр энергиясын сөндіре алмайды. Сондықтан абоненттер қашып, ақшасын төлемей жүр. Егер компания электр энергиясын сөндірген жағдайда абоненттер амалсыздан ақшасын қайтарады еді. Себебі электр энергиясыз қазір ештеңе істеу мүмкін емес. Барлық біздің істейтін іс-әрекеттеріміз электр энергиясына қатысты. Және мен осы мәселені шешу барысында бірнеше мәселелерге жолықтым. Ең бірінші мен осы мәселені радио сигналдар арқылы, яғни бізді күнделікті Wi-Fi-ларда жел қолданатын сигналдар арқылы әр үйдегі электр энергиясын қашықтан басқарым келді. Бірақ та бізді электр энергиясын өндіруші компания қаланың сыртында орналасқандықтан тұрғын үйлерге бұл сигналдар жетпей қалып жатты. Екінші, мен күнделікті өмірде өзімізді қолданып жүрген ғаламтор желісі арқылы әр үйдегі электр энергиясы басқарым келді. Бірақ та әр үйге ғаламтор желісін құру және оған ай сайынғы төленетін ақша бұл өте қымбатқа түсті, және бұл компанияға да, тұрғындарға да өте қомақты қаражатқа кететін болды. Сондықтан ең тиімді тәсіл ол жер серіктер арқылы басқарылу деп шештім. Менің жобамның жұмысымның жұмыс істеу принципі. Бізде негізінен бір орталықтан басқарылады. Компанияның IT қызметкерлері бір тетікті басу арқылы электр энергиясын сөндіріп тастай алады. Яғни бір орталықтан компанияда негізгі базада, яғни компьютерде бағдарлама арқылы қызметкерлер сол пәтер тауып соны белгілейді. Және ол базадан шыққан сигналдар жер серіктер арқылы әр үйдің төбесінде орналасқан біздің GSM модульдері, яғни бізді осы жер серіктер арқылы жұмыс жасауымызға көмектесетін құрылғы арқылы осы әр пәтерге тарайды. Яғни бізде көріп тұрғандарыңыздай одан әрі қарай әр тоқ арқылы әр пәтерге, әр пәтердің өзінің қалқанда, яғни шетінде орналасқан реле модулі, яғни ол модуль пәтердегі электр энергиясын сөндіріп тастайды. Көріп тұрғандарыңыздай ең алдымен сигнал әрбір тұрғын үйге барады, ол тұрғын үйден әрі қарай өзіне керекті пәтерді табады. Бізде Ақтау қаласында әрбір ауданда шамамен 50 үй бар. Әрбір үйде 5 подъезден және әрбір подъезде шамамен 20 пәтерден бар. Біз осы жүйені біздің орталықтан керекті пәтерді табуға қолданамыз. Мысалы 28-955, яғни 28-ші шағын аудан, 9-шы үй, 55-ші пәтер. Және базада әрбір тұрғын үй осылай белгіленеді. Мысалға 72-94-33-02-85, 72-94 біздің Ақтау қаламыздың коды. Және 30-ші шағын аудан, 2-ші үй, 85-ші пәтер. Әрбір осылай үйді осындай ретпен белгілейміз. Және осы ретпен белгілеу арқылы біздің жіберген сигналдар керекті тұрғын үйді оңай тез табады. Мен осы құрылғының прототипін сіздерге ұсынғым келіп отыр. Мен бұл жерде
яғни сотка арқылы, телефон құрылғысы арқылы біздің 5 пәтерден тұратын тұрғын үйдегі электр энергиясын басқарамын. Яғни әрбір пәтердегі электр энергиясын сөндіріп қоса аламын. Мысалға 5 пәтер бар. Әрбір пәтерде электр энергиясы келіп тұр. Енді бізде мысалға 4-ші пәтер электр энергиясына қаржыны төлеген жоқ. Енді бізге 4-ші пәтердегі электр энергиясы сөндіріп тастау керек. Бізге енді яғни бағдарламадан сол пәтердің нөмірін тауып, тек сол тетікті басамыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай 4-ші пәтерде электр энергиясы сөнді. Егер пәтер иелері электр энергиясына қаржыны төлеген жағдайда біз пәтерде электр энергиясын қайттан қосамыз. Міне осылай біз әрбір үйдегі, әрбір пәтердегі электр энергиясын орталықтан басқара аламыз. Мынау біздің әрбір үйдің төбесінде тұратын біздің құрылғымыз. Көріп тұрғандарыңыздай бізде Arduino микроконтроллері қолданылады. Бұл қазіргі кезде көп таралған компьютердің шағын компьютер миы деп айтсақ болады. Және мынау біздің радиосигнал. Яғни алыс емес арақашықтарға күнделікті Wi-Fi сияқты құрылғыларда қолданылатын модуль. Және мынау бізде көріп тұрғандарыңыздай GSM модулі, бұл бізде жер серіктермен байланысуға көмектеседі. Және мынау бізге керекті. Яғни біздің құрылғымыз әрбір пәтердің үстінде тұрады. Сол біздің құрылғымызды электр энергиясымен қамтамасыз ету үшін керек құрылғы. Яғни өздеріңіз білетіндей күнделікті өмірде әр пәтерде 220 вольт ток келіп жатады. Бірақ біздің құрылғымыз тек 10 вольтпен жұмыс жасайды. Сол керекті 10 вольтты осы құрылғы арқылы алып отырамыз. Бізде бұл орталықта базадағы бағдарламаның негізгі сипаты. Және біз осы жерден керекті пәтерді тауып, осы белгілегенде ол біздің телефон құрылғымыз арқылы біздің пәтердің үстінде орналасқан Bluetooth модуліне барды. Ол Bluetooth модулі Arduino микроконтроллеріне алған сигналды жіберіп, бұл микроконтроллер қай пәтерді сөндіру керек екені оқылды. Яғни сигналды оқып, сол керекті пәтерді сөндірді. Мынау бізде бағдарламаның коды. Және мен сіздерді менің жұмысымның тиімділігімен таныстырғым келеді. Біздің есептеуіміз бойынша әрбір 100 пәтерлі үйді толығымен қамтамасыз етуге 91.920 теңге қажет. Бізде әрбір үйде 5 Arduino микроконтроллер, 1 GSM, 1 антенналы NRF және 4 антеннасы және 100 зреле болады. Осының бағасын есептегенде 91.920 теңге шықты. Егер осыны 100-ге бөлсек, әрбір пәтерге 920 теңге кетеді. Сонда әрбір пәтерді қамтамасыз етуге тек қана 920 теңге керек. Енді бір Ақтау қаласындағы бір шағын ауданды қамтамасыз етуге 4.600.000 теңге қажет. Және Ақтау қаласы сияқты ірі маңызды орталықтардың бірі қамтамасыз етуге 151.800.000 теңге қажет. Және атап өткендей, Ақтау қаласында электр энергиясымен қамтамасыз етін Маек Казатомпром компаниясына халық 3 миллиардтан астам теңге қарыз. Сонда бұл қарыздың тек 5% ғана құрап отыр. Компания өзіне қарыздың 5% жұмсап 3 миллиард теңгені өндіріп алады. Мен бұл жобада Arduino бағдарламасын және Arduino микроконтроллерін қолдануымның себебі ол өте арзан, сенімді, ыңғайлы және қауіпсіз.
Мен осы жобаны Майказатомпром компаниясына 3 миллион теңгеге ұсындым. Яғни қаржының 0,1%. Мен осы 3 миллион теңгені мектептегі ғылыми жұмыстардың дамуына жұмсап, оқушылардың потенциалын одан әрі қарай дамытқым келеді. Сонымен қоса, мен осы жұмысымды көгілдір отынмен, яғни газбен қамтамасыз ету компанияларында ұсынып отырмын. Себебі өздеріңіз көргендей, бұл жоба өте тиімді және ыңғайлы. Осы арқылы басқа да жүйелерде жоғары жетістіктерге жетуге болады. Назарларыңызға рахмет.